Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Мектепте үстіне ауыр жиһаз құлаған 4-ші сынып оқушысы жансақтау бөлімінде жатыр. Қызылордадағы жеке білім ордасында балалардың қауіпсіздігі неге сақталмаған? Жамбасы мен омыртқасы сынған өрімдей қыздың ата-анасы неден қауіптенеді? Серік Күдебаев ұсталды. Алматы облысы полиция департаментінің экс-бастығы қай жерде жасырынған? Генералға қатысты тағы қандай тың ақпараттар шықты? Қосалқы бөлшек ретінде шетелден әкелінген көліктерге қатысты нақты шешім шығарылды. Мұндай темір тұлпарлар қашаннан бастап заңдастырылатын болды? Жаңа депутаттардың жарнама арқылы тапқан табысын кім тексереді? Әлеуметтік желіде миллиондаған көрермені бар мәжілісмендер монетизациядан түскен қаржысын қайда жібермек? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Қоғамдық өрісте әртүрлі жалған немесе фейк деструктивті жарияланымдар айтарлықтай көбейген деді Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Халқы Ассамблеясының 32-ші сессиясында. Ал мұндай сарындағы материал авторларының Қазақстанға қатысы жоқ. Яғни президент пікірінше, олар шетелден әрекет ете отырып, ел ішіне іріткі салуға тырысады. Өйткені риторикасы мен әрекеттері алауыздықты қоздырып, мемлекеттік қауіпсіздікті бұзуға бағытталған. Сол үшін ел бірлігіне сызат түсіретін кез келген арандатушылықтың жолын кесу қажет дейді мемлекет басшысы. Қазақстан Халқы Ассамблеясының бұл жолғы сессиясы елдің бүгіні мен болашағы үшін маңызды болып отыр. Себебі алқалы жиын барысында этносаралық келісімді сақтау, ұлт бірлігін нығайту секілді мәселелерге қатысты тың бастамалар көтерілді. Мәселен, президент ассамблеяның филиалдарын көп этносты аудандарда ашу туралы айтып отыр. Бұл бастама өңірдегі көп түйткілдің түйінін шешуге сеп болмақ. Яғни мемлекет этноәлеуметтік шиеленістің салдарымен күреспейді, керісінше себебін бір жола жоя алады. Әрі Тоқаев мырза қазақстандықтардың мемлекеттік тілді еркін меңгеруін мемлекеттік саясаттың стратегиялық бағыты деп отыр. Демек, қазақ тілін үйрену, оны білуге ұмтылу қалыпты жағдайға айналуы қажет. Бірақ тілді оқымаған не тиісті деңгейде меңгермеген азаматтар қысым көрмеуге тиіс. Мемлекеттік тілді оқымаған және тиісті деңгейде меңгермеген азаматтар тіл білмеген үшін қысым көрмеуге тиіс. Сонымен қатар біздің қоғамда мемлекеттік тілді үйрену, оны білуге ұмтылу қалыпты жағдайға айналуы қажет. Қазақстан әртүрлі дәстүрлердің тығыз тоғысқан этносаралық келісім мен өзге мәдениеттерге құрметпен қарайтын ел. Бұл да мемлекеттің басты ерекшелігінің бірі деді президент. Пікірінше, көк төлқұжат азаматтық бірегейліктің символына айналды, ал көк байрақ елдің тәуелсіздігінің айғағы. Әрі президент пікірі сессия қатысушыларының да қолдауына ие болып отыр. Қанша тіл білсеңіз, сіз сонша кез өзгеден биік тұрсыз. Абайдың өзінің керемет сөзі бар. Сіз тілді білу арқылы өзге ұлтпен тең боласыз. Өзіңді қатар қоясың, оны ұғасың, түсінесің. Сонда Қасым Жомарт Тоқаев сепаратизмнің кез келген белгілеріне қарсы тұруымыз қажет деп отыр, өйткені қазір жалған деструктивті жарияланымдар көбейіп кеткен. Ал бұл сарындағы жазба авторлары шетелде отырып ел арасына іріткі салуды мақсат етеді екен. Яғни тұрмыстық не қылмыстық сипаттағы кикілжіңді этнос аралық дауға ұластыруға тырысады. Бірақ біз бұл мәселеде байыпты әрі қатаң әрі әділ шешім шығаруымыз керек, деді президент. Нұрболат Жаңабекұлы, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы. Елімізде мамыр айынан бастап қосалқы бөлшек ретінде шетелден әкелінген көліктерді заңдастыру жұмыстары басталады. Қазір заңдастыру шарттарының жобасы үкіметтің қарауына жолданған. Яғни қаулыға қол қойылса, жоба 10 күннен кейін күшіненеді. Айта кетейік, бұған дейін жауапты ведомство өкілдері кейбір көліктердің елімізге қосалқы бөлшек ретінде әкелініп, тұрғындарға сатылып жатқанын мәлімдеген. Бастапқыда бір реттік заңдастырудың конструктор автомобильдерге қатысы жоқ екенін айтқан. Алайда кейін автоконструкторлардың да тіркеу жөнінде үкімет қаулысы әзірленді. Сонымен қоса елімізге кіргізілген шетелдік нөмірлі автокөліктерді заңдастыру жұмыстары 1 қыркүйекке дейін жалғасады. Бүгінге дейін 200 мыңға жуық темір тұлпарды тіркеуге рұқсат берілген еді, оның ішіндегі 100 мыңдай автомобильге қазақстандық нөмір тағылды. Шекараны заңсыз кесіп өтіп, Қазақстан аумағынан қашып кеткен Серік Күдебаев тура 27 күннен кейін ұсталды. Алматы облыстық полиция департаментінің экс-бастығы Түркияда қолға түскен. Бұл туралы бүгін еліміздің бас прокуроры Берік Асылов мәлімдеді. Қазір Серік Күдебаев Астанадағы уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Ал ақпараттық порталдарда генералдың ұсталған кездегі суреті жарияланды.
Айта кетейік, қаңтар оқиғасы бойынша сотталып жатқан Серік Күдебаевқа билік пен лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдаланумен азаптау баптары бойынша айып тағылған. Прокурор генералды 9 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған еді. Ал үкім шығуға аз қалғанда Серік Күдебаев елден қашып кеткен болатын. Оған қатысты халықаралық іздеу жарияланып, істі еліміздің бас прокуратурасы тікелей бақылауға алды. Енді Алматы облыстық полициясының экс-бастығының жазасы қатаңдатылады. Соттың тәртібін бұзып, шекараны заңсыз өтіп, елден қашып кеткені үшін Серік Күдебаевқа қосымша айыптар тағылмақ. Қызылорда қаласындағы жекеменшік мектептің 4-ші сыныбында оқитын Айару Аманқостың үстіне сабақ кезінде ауыр жиһаз құлап, оқушы бір аптадан бері ауыр халде жатыр. Аурухана төсегіне таңылған жеткіншектің жамбас пен омыртқа сүйектері сынған, тіпті ішкі құрылысына да зақым келген дейді дәрігерлер. Ал қыздың ата-анасы осы жағдайға оқушылардың қауіпсіздігін сақтамаған мектеп әкімшілігін кінәлап отыр. Bir aptadan beri ауруханада жатқан 10 жастағы аярудың жағдайы жақсара қоймаған, аяғынан тұрмақ түгіл өздігінен дәретке шыға алмайды. Өткен салмағы ауыр шкаф үстіне құлағанда қыздың бүйрегі мен қуығын езіп жіберген екен, тіпті жамбас сүйегі мен бел омыртқасы бірнеше жерден сынған. Кіші дәрет және үлкен дәрет бізде дұрыс жүрмейді. Оқиға қаладағы зияткер жекеменшік мектебінде болған. Аярудың ата-анасының айтуынша үзіліс кезінде ойнап жүрген ойын балалары сыныптағы киім қоятын жиһазды қозғап жіберген. Сол сәтте шкаф қыздың үстіне құлапты. Ал зардап шеккен оқушының ата-анасы айына қыруар қаржы төлеп, қызымызды таңнан кешке дейін ұстаздарға сеніп тапсырғанбыз дейді. Сондықтан олар балалардың қауіпсіздігіне бейқам қараған мектеп әкімшілігін жазаға тартуды талап етіп отыр. Сосын баланың денсаулығын бәрін жақсартып беріп көмектессін. Ертемен неде далада қалып қоймаймын. Айына 25 мың төлеп, оң аяғымын кіргізген бала мектепке баланы ертең үйтіп маған инвалид қылып не істемеуін сұраймын енді. Ал дәрігерлер өрімдей қызды ауруханаға келгенде жағдайы тіпті қиын болған дейді. Айтуларынша аярудың денсаулығы қалыпқа келу үшін ұзақ уақыт ем керек. Шок диагнозымен шұғыл түрде ауруханаға түсті. Келген кезде жалпы жағдайы ауыр. Жалпы біздің жоспарымыз бойынша 21 күнде отырмыз емін. Енді оны уақыт көрсетеді. Жағдайдың мән-жайын және аяруға енді қандай көмек көрсете алатындарын білу үшін жеке мектептің өзіне барып көрдік. Ондағылар түсірілім тобына жауап бермек түгілі қақпан ашпай қойды. Балдардың қазір сабағы болып жатыр. Завучтың өзі сабақта, қазіргі уақытта сіздерге түсіндіре алмаймыз біз. Алайда кейін мектеп директоры өзі хабарласып, аярудың еміне керек қаражатты беруге дайын екенін жеткізді. Тіпті емделіп кеткен жағдайда оқушыға мектепті бітіргенше тегін білім береміз дейді. Ал ата-ананың басты уайымы бұл емес. Олар бір аптадан бері ауруханада ауыр жағдайда жатқан қыздарының аяқтан тік тұруын тілейді. Айта кетейік, осы дерекке байланысты полицейлер кәмелетке толмаған баланы тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамау бабы бойынша іс қозғады. Білім басқармасы да жеке мектептегі балалар қауіпсіздігін жіті тексеретін боламыз деп уәде берді. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда. Қазақстанда таксистер мен курьерлерден енді автоматты түрде салық алынып отырады. Ол үшін операторлармен бірлесіп онлайн платформа әзірленіп жатыр. Жаңа жүйе 1 шілдеге дейін іске қосылуы тиіс. Бұл туралы Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері мәлімдеді. Платформа операторы такси жүргізушілеріне курьерлердің табысын төлеу кезінде тиесілі салықтар мен әлеуметтік төлемдерді ұстап қалады. Яғни ай сайын жарты жылдық табыстың 1% алып отырады. Одан бөлек зейнетақы жарнасы, медициналық сақтандыру сияқты әлеуметтік төлемдер де алынады. Кейін барлық мәліметтер автоматты түрде мемлекеттік кірістер комитетіне жіберіледі. Және сол кезден бастап олар ресми түрде жұмыспен қамтылғандардың қатарына жатқызылады. Бұл екі жаққа да ыңғайлы дейді комитет өкілдері. Себебі таксистер мен тамақ тасу қызметінде жүрген азаматтарға міндетті түрде салық органдарына бару қажет емес. Қазіргі уақыттың өзінде де таксилер мен курьерлік қызметті жүзеге асыратын азаматтар өздерінің қызметін жүзеге асыру барысында жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек. Немесе басқа мекемелерге, кәсіпкерлерге жалдамалы қызметкер ретінде тіркеліп жұмыс жасау керек және тиісті табыс салығын сонымен қатар әлеуметтік төлемдерді төлеуі керек. Дегенмен де бұндай міндеттемені аталған азаматтардың біразы орындамай отырғандығы белгілі. Біздің ойымызша оның басты себебі азаматтар салық органына баруға, сонымен қатар әртүрлі салық міндеттемесін орындауға қиналатын сияқты.
Ақтаудың тұрғындары биыл жаз келмей жатып су тапшылығы туындағанына наразы. Шаңырақ тұрғын үй кешенінде тұратын азаматтар 10 күннен бері құбырымыздан бір тамшы су ақпады деп отыр. Айтуларынша халық жылда ауыз судан тарығады, бірақ бұл мәселені шешуге биліктегілер асықпай отыр дейді. Ал жауаптылар болса мәселені шешуге қыруар қаржы керек екенін айтады. Себебі Маңғыстау облысын сумен, жарықпен және жылумен қамтамасыз ететін МАЭК серіктестігінің жабдықтары 80%-ға тозған. Жиналған тұрғындардың айтуынша, әкімдік өкілдері мен арнайы мамандар халықпен кездесуге талай келгенімен мәселе шешілер емес. Сондықтан амалы таусылған жұрт бір жұтым судың өзін сырттан тасып ішіп отыр. Тұрғындар бұған дейін ыстық судан ажыратылған үйімізде енді міне тіпті бір тамшы суда ақпай тұр деп ашулы. Постоянно ол деген осы постоянно болғанда осы 1-2 жыл болып қалды екен. Былтырдан бері осы проблема, соның ішінде биыл 28 марттан бері су көрген жоқ. Отопление, суды, ыстық суды вообще ұмыттық. Program суда ақпайды. Кірімізді жуа алмаймыз, туалетке суды құя алмаймыз, ыдыс аяғымызды жуа алмаймыз, балдарымыз неше күн болып біреудің үйіне тасып шомылдырып жатыр, сөздің шыны керек. Ыстық су жоғына көндік. Суды графикпен беретіне де көндік. Енді су жоқ, мүлдем су жоқ деген тіпті білмеймін енді не болатынын. Ал бүкіл өңірді тіршілік нәрімен, электр энергиясымен және жылумен қамтамасыз етіп отырған МАЭК кәсіпорнындағы жабдықтардың тозығы жеткен. МАЭК басшылығы соның кесірінен халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету қиын болып отырғанын айтады. Кәсіпорынды модернизациялау үшін республикалық бюджеттен 5 миллиард теңгеге жуық қаражат сұраған. Қазір ол мәселе Қаржы министрлігінде қаралып жатыр. Енді модернизация бойынша біздерде өзіміздің планымыз бар. Ол тест бірде 3 котел. 3 котел, 1 турбина, ауыстыру жөнінде. Сосын ТЭЦ-2-де 1 котел мен 1 турбина, энергетический котел. Енді олардың бәрінің өзі проекттері дайын, экспертизада қазір. Енді жақын арада экспертизадан шығу керек. Су тұшыту және дистиллят дайындау қондырғыларының жабдықтарын ауыстыру үшін облыстық бюджеттен 2 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Айта кетейік, МАЭК еліміздегі тауарлық газдың ең ірі тұтынушысы. Оның тұтыну көлемі айына 130-180 миллион текше метрге жетіп отыр. Пайдаланылатын газдың құны кәсіпорын өндіретін өнімнің өзіндік құнының 60%-ына теңескен. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы. Жалғастырамыз. Әлеуметтік желіде белсенді кейбір мәжілісмендер қазір жарнама жасап, қосымша табыс тауып жүр. Әсіресе орай келгенде кез келген дүниені көпке паш етуге тырысатын. Парламенттің төменгі палатасынан ойып тұрып орын алған журналистер мен блогерлер екен. Жаңа парламент құрамына баға беруге келгендер қоғамның пікірі осындай. Жұрттың айтуынша, YouTube және TikTok сияқты желілерде аталған депутаттар жарнаманы кіріктіріп қояды. Бірақ заңгерлер мұның заңға қайшы екенін айтады. Жаңа парламенттің төменгі палатасында қоғамда өте белсенді танымал журналистер мен блогерлер аз емес. Өткірде өзекті мәселелерді мәжіліс мінберінен бөлек әлеуметтік желіде де көтеріп жүрген олар арагідік жарнама жасап тұрады. Тура осы жағдай қоғамның қызу талқысына салынып отыр. Мәселен, белгілі журналист Нартай Сәрсенғалиев YouTube арнасында әлеуметтік мәселелерді көп қозғайды. Депутат әр шығарылымнан ақша түсетінін растайды, алайда арна ақысы, студия қажеттіліктері тіпті қонақтардың суы мен кофесі сияқты шығындар көп. Ал одан қаржы артылып жатса да, мен қалтама бір тиынын салған емеспін деп отыр. Сондықтан мен жеке пайдам жоқ. Ол жерде бас пайдам жоқ. Ол қаражат келеді, редакторлар бар, арнайы айналысатын адамдар бар. Солардың есебіне келеді. Өздері студияны жалғалады, соның шығынын төлейді. Содан кейін аз-маз тиын қалса, өткенде мен айтып өттім, мен қайырымдылық дем. Енді бізде үлкен қайырымдылық қор жоқ. Қолымыздан келгенше азық-түлік тұрғысында болсын. Енді мынау қайырымдылық тұрғыда біз садақа ретінде берсең деген азаматтар хабарласады, соған қалған бөлігін жолдайды. Ал Instagram мен TikTok-та танымал болған блогер Дәулет Мұқаев депутат орындығына жайғасқалы бері бұл кәсібімен айтысым дейді. 10 жылдан бері белсенділік танытқан ол енді бәрін қойып тек саясатпен айналысамын дейді. YouTube арна, одан кейін Telegram арнаның барлығы ол командадағы балаларға тиісті болды. Себебі оны жүргізуге де қазіргі таңда шынымды айтсам уақыт та жоқ. Дегенмен белсенді мәжілісмендер өздерінің ресми парақшаларымен тұрақты түрде айналысатындарын айтады. Өйткені ол қоғамның талабы. Оның үстіне имидж және халықпен кері байланыс үшін әлеуметтік желі аса қажет дейді. Ал заңгер депутаттардың арагідік жарнама жасауы заңға қайшы, оның жазасы да қатаң деп отыр. Депутатқа қандай да бір ақылы қызмет атқаруға, не болмаса кәсіпкерлікпен айналысуға тыйым салынған. Егер де осы ережелер сақталмайтын болса, орталық сайлау комиссиясы депутаттың өкілеттігін тоқтатады. Жалпы соңғы жылдары заң шығарушы органның
konstitusiya normalarının buzuğu jilep ketti. Bu bizim eldeki konstitusiyalık zangdılıktın tömendigin jäne hukuktuk mädeniyettin naşarlaganın körsetedi. Мәлісмендердің мәселе көтергенде белсенді болғаны жақсы, бірақ әлеуметтік желіде кері байланыспен жарнаманы шатастырып алмау керек дейді заңгерлер. Назерке Күбасова, Информ бюро. Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу қағидалары өзгерді. Енді жаңа ережеге сай тест кезінде мүмкіндігі шектеулі балаларға көмекші беріледі. Бірақ көмекшінің керектігі туралы алдын ала өтініш берілу қажет. Әрі тағайындалған кісі мұғалім болмауы шарт. Сондай-ақ орта техникалық немесе кәсіптік білімі бар түлектер үшін тест тапсырмаларының саны өзгерген. Яғни енді олар Қазақстан тарихынан 20, математика және оқу сауаттылығы пәндерінен 15, ал бейімдік пәндерден 35 сұраққа жауап беруге тиіс. Демек Қазақстан тарихы бойынша 5 сауал қосылып, оқу сауаттылығынан 5 сұрақ алынып отыр. Келесі түзету қысқартылған оқу бағдарламалары бойынша оқитындарға қатысты. Яғни бұдан былай талапкерге 6 емес, тек 3 дұрыс жауап ұсынылады. Сәйкесінше бағалау да өзгертіліп отыр. Мәселен, талапкер бір дұрыс жауабы бар тапсырманың дұрыс нұсқасын таңдаса, бір бал беріледі. Бір немесе бірнеше қате жауапты таңдаса, 0 балмен бағаланбақ. Талдықорған қалалық білім бөлімінің басшысы 280 миллион теңге пара алды деген күдікпен ұсталды. Лауазымды тұлға қомақты ақшаны бюджет қаражатын жымқыру деректерін жасырған үшін қарамағындағылардан алуы мүмкін деген күдікпен тергелуде. Қазір 45 жастағы шенеунік қамауда отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің арнайы ұстау операциясынан түсірілген бейне кадрларда қомақты қаржының Талдықорғанның білім бөлімінің басшысына берілген сәті бар. Ешқандай күдік тудырмайтын әйел көліктің жүк салғышында ала сөмкені қалдыра. Дәл сол ала сөмкенің ішінен 80 миллион теңге тәркіленді. Білім бөлімінің басшысы осы ақшаны алған сәтте ұсталған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік мамандары күдікке ілінген басшы мемлекеттің қаражатын жымқырған есепшінің айласын білгеннен кейін ауызбастырық ретінде 280 миллион теңге талап етуі мүмкін деп отыр. Ал бұған дейін дәл осы Талдықорған қалалық білім бөлімінің бас есепшісі 1 миллиард теңгемен қашып бара жатқан жерінен ұсталған болатын. Көлігінің ішінен ақша толы сөмкелер мен қораптар тәркіленген еді. Қазір осы екі факті бойынша тергеу жүріп жатыр. Ақтауда KSL Store жаңартылған форматта ашылды. Заманауи үлгідегі дүкен интерьері ұлттық нақышта жасалған. Бұл кеңседе тұтынушылар актив және KSL байланыс желісінің мәселелері бойынша көмек алып, келісімшарт бойынша смартфондар мен басқа да құрылғыларды сатып ала алады. KSL компаниясының 25 жылдық мерейтойы қарсаңында жабықталған жаңа кеңсенің ашылуына басқарма төрағасы Асхат Үзбеков те келді. KSL акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Асхат Үзбеков жаңа дүкеннің ашылуына арнайы келіп лентасын қиды. Оның айтуынша, компанияның басты мақсаты абоненттер мен сатып алушылардың барлық талабына сай келу. Сондай-ақ байланыс мәселесі бойынша көмекке жүгінген тұрғындарға тез әрі сапалы қызмет көрсету. Ал Маңғыстау облысы тұрғындарының жартысынан көбі KSL қызметін қолданады екен. Сол себепті бұл өңір компанияның лидер тұтынушылары қатарында. Біздің басты мақсатымыз клиенттер үшін барынша қолайлы жағдай жасау. Сол үшін дүкенімізді Ақтаудың басты көшесінің бойынан аштық. Біздің компаниямыз жылдар бойы ұялы байланыс операторлары арасындағы көшбасшы болып келе жатыр. Абоненттеріміздің көңілінен шығу үшін бар күшімізді саламыз. Ал жаңадан ашылған дүкенде 5G желісіне қосылған соңғы үлгідегі смартфондарға таңдау мол. Сондай-ақ сұранысқа ие құлаққаптар мен түрлі аксессуарды тиімді бағаға алуға болады. Дүкен қызметкерлері телефонмен қоса байланыс пакетін бөліп төлеу арқылы сатып алатын мүмкіндік бар дейді. Клиенттерге аксессуарлар мен смартфондар тиімді бағада ұсынылады. Мәселен, телефонды бөліп төлеуге сатып алсаңыз, бір жылға ұялы байланыс тегін ала аласыз. Сол себепті тұтынушылар үшін біздің дүкенімізде сауда жасаған өте тиімді болып отыр. KSL жыл соңына дейін Ақтаудағы өз абоненттеріне жоғары жылдамдықтағы 5G интернетін іске қосуды жоспарлап отыр. Ал өңірдегі басқа аудандардағы желіні де модернизация жасау жоспарда бар екен. Махаббат Нұржанқызы, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Информ бюро ұжымының бүгінге дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі түскенше сау болыңыздар.